Армағайын еферде экономика жаңалықтары наурыз айының қорытындысы бойынша қазақстанда бидай бағасы 1,5 жарым пайызға өскен бір жыл ішінде өсім 20 бүтін онынан 1 пайызға жетіп жалпы дәнді дақылдар бойынша баға өсімі 18 бүтін онынан 1 пайызды ал ауыл шаруашылығы өнімдері бойынша 17 жеті пайыз болды деген ақпарат ұсынды энержи пром нүкте сайты 2021 жылдың қорытындысы бойынша қазақстанда бидай егіс көлемі 12 бүтін оннан 9 миллион гектарды құрады. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 6 бүтін оннан 2 пайызға артық. Егіз көлемінің ұлғайуы екінші жыл ғатарынан байқалып отыр. Бірақ егістік көлемі өскенімен 2021 жылы жалпы бидай түсімі бірден 17 бүтін оннан 1 пайызға, яғни 11 бүтін оннан 8 миллион тоннаға дейін қысқарды. Саладағы экспортқа келетін болсақ, 2021 жылы 10 бүтін оннан 3 пайызға, яғни 5 бүтін оннан 8 миллион тоннаға дейін өскен. Ағымдағы жылдың қаңтар айында Қазақстан Республикасынан сұртқы нарыққа 599 бүтін оннан 8 мүн тонна бейдаймен меслейін жеткізілді. Бұл бір жыл бұрынғыдан 45 бүтін оннан 5 пайызға артық. Ақшалай есептегенде өсім одан да жоғары болды. Бірден 87 бүтін оннан яғни 177 миллион ақш долларына дейін атап айтқанда тмд елдеріне экспорттық жеткізілім бағасы 21 бүтін оннан 8 пайызға әлем бойынша 10 бүтін оннан 8 пайызға өскен ал диқандар сатып алған тыңайтқыш құнының 50 пайызын мемлекет өтейді бұл туралы қазақстан республикасының ауыл шаруашылығы министрі ербол Қарашу кейіп айтты бүгінгі таңда тыңайтқыш жеткізуге келісімшарт екі жүз тонна көлемінде жасалды бүкіл өңірлерде минералды тыңайтқыштар да жөнелтіліп жатыр аграршыларға шамамен жүз қырық тонна оның ішінде оңтүстік өңірлерге елу бір тонна тыңайтқыш тиелді қоймалардағы қор соның ішінде импорттық тыңайтқыштар қоры қалыптасты ербол қаражөкеев қазақстан республикасының ауыл шаруашылығы министрі екі жылға арналған пестицидтерді субсидиялау бағдарламасына жиырма тоғыз оннан жеті миллиард теңге көзделген бұл егіс алаңын 100% пайыз өңдеуді қамтамасыз етуге және сол арқылы қолайлы фитосанитариялық жағдайда сақтауға мүмкіндік береді сонымен қатар ербол қарашөкеев ҚАРА ҚАРА әлемдегі геосаяси жағдайға байланысты астық экспортына толық тыйым салу туралы ұсыныш жөнінде пікір білдір. сондай ақ министерлік министрлік тарапынан астық экспорттаушыларға қандай ұсыныс айтылғанын мәлім етті бізде қазақстанға жарты жылға жететін ұн оны бар оның үстіне астық та бар қажет болса ұнға айналдыра аламыз қарапайым ғана мысал келтірейін азық түлік корпорациясының қамбасында сегіз жүз мың тонна астық бар оны ұнға айналдырсақ қазақстанға қажет ұнның екі жарым жылдық қорын алуға болады сондықтан қайта өңдеушілерді сабасына түсіргім келеді егер олар қандай да бір себеппен бұл бизнеспен айналысқысы келмесе бұл алаңға кез келген сәтте азық түлік корпорациясы келе алады өзіндегі астықты қайта өңдеп қазақстан нарығына ұн жеткізеді бірақ бұл дұрыс болмайды деп ойлаймын өйткені мұндай іспен бизнес айналысу керек ербол қаражекеев қазақстан республикасының ауыл шаруашылығы министрі соңғы бес жылда наурыз сәуір маусым айларында қазақстаннан жүз жүз жиырма мың тонна ұн шығарылып тұрған бұл үкімет белгілеп отырған үш жүз мың тонна квота экспорттаушыларға толығымен жеткілікті деген сөз астық бойынша да солай орта есеппен айына бес жүз мың тонна астық шығарылып келген қазір бидай өндірушілер бағаның өскенін күтіп отырған түсінеміз сондықтан олар негізі көлемді өздерінде ұстап отыр баға әрі қарай өсе түседі деп ойлайды осыған байланысты теңгерімді сақтау үшін 15 бесінші маусымға дейін астықшылар қазақстаннан 1 миллион тоннаға дейін астық шығара алады деп отырмыз бірақ соның аясында осы көлемнің он пайызын яғни 100 мың тонна астықты қазақстан нарығына арзан бағамен өткізулер керек біз осылай ұсындық дәл осындай ұсынысты ұн өндірушілерге де айтып отырмыз олар 15 бесінші маусымға дейін 300 мың тоннаға дейін ғана ұн шығаруы керек сол шығарған өнімнің он пайызы көлемінде ішкі нарыққа арзан бағамен сатуы керек бұл астық экспорттаушылардың да ұн экспорттаушылардың да құқығын бұзбайды ербол қаражакеев қазақстан республикасының ауыл шаруашылығы министрі қазақстан мен польша сауда экономикалық және инвестициялық өзара іс қимылды тереңдетуді көздеп отыр бұл туралы қазақстан мен польша арасындағы дипломатиялық қарым қатынастардың отыз жылдығына орай өткен екі елдің сыртқы істер министрлігінің кездесуінде мәлім болды қазақстан республикасының сыртқы істер таратқан деректерге қарағанда польша қазақстанның еуропалық одақ елдері арасындағы сегізінші ең ірі сауда әріптесі 2021 жылы екі арасындағы тауар айналымының көлемі 760 бүтін оннан 4 миллион ақш долларын ал 2005-2021 жылдар аралығында польшадан қазақстан экономикасына тартылған тікелей инвестициялардың көлемі екі миллион ақш доллары болды мемлекеттер арасында энергетика жасыл технологиялар көлік және логистика электрондық сауда қаржы технологиялар, туризм агроөнеркәсіп кешені сияқты салаларда бірлескен перспективалық жобаларды дамытудың да үлкен әлеуеті бар қос ел бір бірінен мыңдаған шақырым алыс болғанына қарамастан оларды ортақ тарихи тағдыр байланыстырады қазақстан халқын құрайтын 130 отыз этностың арасында поляк диаспорасы да бар қазақстандық полония бүгінде елдеріміз арасындағы жанды көпір болып табылады поляк диаспорасы үшін елімізде ана тілін тарихын мәдениетін дәстүрін оқып үйренуге және тарихи отанымен рухани жақындасуға қажетті барлық жағдай жасалған сонымен қатар полония өкілдері еліміздің саяси және әлеуметтік экономикалық өміріне белсенді қатысып келеді польша республикасының сыртқы істер министрлігі Курсынықте кезет сайтының мәліметінше доллардың 8-ші сәуіріздегі ресми бағамы 1 долларға 458 бүтін жүзден 87 тенге болды. Ал 1 евро 499 бүтін жүзден 76 тенге және 1 рубль 6 бүтін жүзден 2 тенге болды. Алматы қаласы бойынша доллардың сату бағамы 458 бүтін, оннан 5 денге сатып алу 453 денге. Еуроның сату бағамы 503, сатып алу 498 тенге. Рубльдің сату бағамы 5 бүтін, оннан 8, сатып алу 5 бүтін, оннан 5 денге. Нұрсултан қаласы бойынша ақшайыр бастау пунктерінде доллардың сату бағамы 459 денге, сатып алу 453 денге. Ал еуроның сату бағамы 500 тенге, сатып алу 493 тенге. Рубльдің сату бағамы 5 бүтін 65, сатып алу 5 бүтін 57 тенге. Бүгінгі ақпараттар легі осындай, келесе ферде жолыққанша, аман болыңыздар.